Баршаларыңызға қайырлы күн, құрметті 6 сынып оқушылары. Арнама қош келдіңіздер. Бүгінгі сабақта 6 сыныпқа арналған 36 беттегі кітаптың тапсырмаларына жауаптар жазатын боламыз. Ең алдымен міндетті түрде арнаға тіркеліп, комментарий бөліміне алдағы уақытта қай беттің тапсырмаларын шығарайық, достарыңызбен бөлісіп кетуді ұмытпай жаза кетіңіздер. So, let's start. Vocabulary and listening. Бүгінгі тақырыпта біз сөздік және тыңдалым арқылы жұмыс жасайтын боламыз. Бірінші тапсырма: check the meaning of the verbs in bold, then look at the photos from 1 to 6 and choose the correct verbs. Сіздер бұл жерде дұрыс етістікті таңдау керексіздер, яғни сәйкес келетін етістікті. Мына жерде суреттерге қараңыздар, осы суреттерге қарай отырып сәйкес келетін етістікті қолданамыз. Бірінші тапсырманың жауаптарын қарастырайық. Бірінші тапсырманың жауаптары: біріншісі feeding, екіншісі building, үшіншісі helping, төртіншісі fighting, бесіншісі hunting, алтыншысы chasing. Осымен бізде бірінші тапсырманың жауаптары аяқталды. Бірінші тапсырма түсінікті болды деген ойдамын. Келесі тапсырма, екінші тапсырмаға көшейік. Complete the sentences with names of animals. Compare your answers with a partner. Бұл жерде сіздер жануарлардың есімін жазу керексіздер. Мына жердегі сөйлемнің қалған бөлшегін оқисыздар. Мысалы, hiding trees, they haven't got legs. Яғни осы жануарды қарастырасыз, қандай жануар, содан кейін алдына сол жануардың атын жазасыз. Яғни бұл жерде бос ұяшықтарға сіздер жануардың аттарын жазу керексіздер. Және міндетті түрде өзіңіздің жаныңызда отқан парталасыңыз, яғни партнеріңізбен бірге жауаптарыңызды салыстырасыздар. Екінші тапсырманың жауабы: бірінші жануар snake, екіншісі bear, үшіншісі chameleon, төртіншісі shark, бесіншісі whale. Осы бізде дұрыс 100% жауаптар. Оқушылар, келесі тапсырма бізде үшінші тапсырма, listening тапсырмасы. Listening тапсырмасына сұрайды. Listen to an interview with Mike. Майкпен бірге интервьюді тыңдап. Which of the photos does Mike speak about? Яғни осы фотолардың арасында қай фото туралы, қай сурет туралы Майк айтып жатыр? Соны сіздер жазу керексіздер. Мінеки оқушылар, үшінші тапсырманың жауабы: I think the Mike talk about fifth photo. Яғни бесінші сурет туралы айтып жатыр деп ойлаймын. Бұл бізде үшінші тапсырманың жауабы. Үшінші тапсырма сіздерге түсінікті болса, келесі тапсырма, төртінші тапсырмаға көшейік. Try to complete the text, then listen again and check your answers. Сіздер мына тұрған сөйлемдерді, яғни мәтінді жалғастыру керексіздер, және өздеріңіз толықтырғаннан кейін, бос ұяшықтарға сөздер жазасыздар, толықтырғаннан кейін listening арқылы сіздер жауаптарыңызды тексеріп аласыздар. Мінеки оқушылар, төртінші тапсырманың жауабы бос ұяшықтарға осы реттілікпен жазасыздар. Біріншісі 1 weeks, екіншісі a fly, үшіншісі centimeters, төртіншісі 4 meters, бесіншісі it's protecting them, алтыншысы 6 kilometers. Бұл бізде төртінші тапсырмада мәтінде түсіп қалған бос сөздер, яғни бос ұяшықтарға толтыратын сөздер. Келесі тапсырма бесінші тапсырма. Бесінші тапсырмада бізде choose an animal you know and answer the questions. Өзіңіз білетін бір жануарды таңдайсыз, және сол бойынша сұрақтарға жауап бересіз деп тұр. Беріліп тұрған сұрақтарға жауап беру керекпіз. How big is the animal? Where does it live? What does it eat? How does it move? Осы сұрақтар бойынша жауап бересіздер. Мінеки оқушылар, бесінші тапсырманың жауабы. Бірінші сұраққа жауап: This animal may quite big, maybe not very big. Екінші сұрақтың жауабы: The animal lives in Australia, in the savannah. Үшінші сұрақтың жауабы: The animal eats grass, fruits, corns, vegetables and leaves. Төртінші сұрақтың жауабы: The animal jumps. Бұл жануар бізде кенгуру. It's a kangaroo. Осылай жазып қойсаңыздар дұрыс болады. Соңғы тапсырма, алтыншы тапсырма. Interview your partner about their animal. Use your answers in exercise 5. Бесінші тапсырмада беріліп тұрған сұрақтар арқылы және жауаптар арқылы сіздер кішігірім интервью құрастырасыздар, яғни диалог.
5-ші тапсырмадағы сұрақтар мен жауаптарды құрастыра отырып. Мінеки оқушылар, 6-шы тапсырмаға жауаптар, яғни сұрақ, одан кейін жауап. How big is your animal? It isn't very big. Екіншісі, where does it live? In my house. What does it eat? Bones and meat. How does it move? It is running and walking. This is dog. Осымен оқушылар, біздегі 36-шы беттегі тапсырмаларға жауап беру аяқталды. Барлық тапсырмаларға жауап бердім. Сабақ пайдалы болды деген ойдамын. Міндетті түрде комментарий бөліміне пікіріңізді жаза кетіңіз және достарыңызбен бөлісіп, тіркелуді ұмытып кетпеңіздер. Алдағы уақытта қалған басқа беттердің де жауабы шығады. Міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар. Сіздермен бірге болған Инго тобарнасы.